өмірлік балансты қалай ұстауға болады? Енеңе барып бастық болып отырсаң ұнамайды ғой. Жалпы қалай пайда көруге болады магазиннен? Өліп қалған магазин деп айтып жатады ғой. Қағаз ақша береді ғой 500 теңге. Соны былай екі саусағым арасына қыстырып аламын, неге екенін. Слушание магазинде өте нашар, грубить етіп тұрады. Алсаң ал, алмасаң кет деген сияқты. Сотка шұқылап тұрады ғой сатушылар. Бір күнде таза табыс қанша магазиннен? Бұлар саған ақшасын беруге келе жатыр да. Ал саған ол не үшін ақшасын беру керек? Если сен былай міндетсініп тұрсаң, айналайын, басқа жақта да магазин жетеді ғой деген сияқты әңгіме ғой. Әйел не істеу керек? Табыс табу керек па? Әлде нәзікпін деп үйде отыру керек па? Әйел адам тұрмысқа шықса да ата-анасын ойлап жүреді да. Жылағым келіп кетті ғой осы кезде. Ата-анасына көмектескісі келеді жалпы. Баршаңызға сәлем, мен Әсем Құралбекқызы, Кәсіп медиа арнасына қош келдіңіздер. Алдағы келе жатқан жаңа жылдарыңыз құтты болсын, мерекелді, берекелді жыл болсын. Бүгін Кәсіп медиа арнасында керемет кәсіпкер ханым, обороты 300 миллион, 7 магазин ашқан, қазір бизнесті пассивті кіріс көздеріне айландырған, шетелмен шетел, Европамен Европа жүретін, саяхаттауды да біледі, отбасының ұйытқысы болуды да біледі, ұл бала тәрбиесін жетілдіруді де біледі. Сондықтан да сізді осындай бір YouTube арнама шақырып отырмын. Өйткені сізден үйренеріміз, аларымыз көп. Бірнеше сұрақтарым бар. Өзіңіздің кеңесіңізді, өмірлік жолыңызды, кәсіптегі жетістіктеріңізді айтып өтесіз деген сенімдемін. Қош келдіңіз, Гүлнара ханым. Қош көрдік, рахмет. Сіз бір жаңағыдай телеарнаның бір саяси бір шоуына, бағдарламасына келгенде бір қатайып отырсыз. Өзімізше әңгімелесейік. Әйелдер арасындағы бір кәсіби сұхбат болсын деп ойлаймын. Иншалла пайдалы болсын. Қалайсыз, көңіл-күйіңіз қалай? Жақсы, рахмет, өте керемет. Бірнеше Еуропаның қалаларын арладыңыз. Испания, Италия, Франция. Үнемі саяхаттап жүресіз. Табысты да тауып жүресіз. Отбасында әдемі әйелсіз, келінсіз. Жалпы қазір енді баланс деген дүние бар ғой, психологтар солай дейді ғой. Өмірлік балансты қалай ұстауға болады? Бір жаққа қарай ауып кетпес үшін. Ол жерде бірінші орында айтар едім, білім керек деп. Себебі білімді әйел ғана кез келген рөлді қабылдай алады деп ойлаймын да. Мысалы үшін жұмыста бастық болып жүріп, үйге келіп, келіннің рөлін қабылдай алмай қалсаң, содан шығады да мәселен. Енді енеңе барып бастық болып отырсаң ұнамайды ғой. Негізінде адам өмір бойы оқушы дейді ғой. Менде қателіктерден дүзеле отырып, солай білім алып, солай дамып келе жатқан адаммын. Қателіктер болмайды емес, өмірде болып тұрады. Соны жасау арқылы түзеліп келе жатқан адамбыз ғой жалпы. Енеңіз айтып қалды, менің келінім өте пысық, ата-анасына 2 этажды үй салып берді. Жақсы табыс табады деді. Жалпы енді ене мен келін білесіз ғой, жалпы біздің қазақ қоғамында бір кәдімгі бір мәселе. Өйткені келіспей жатқан қаншама ене мен келін бар. Сіз енеңізді өзіңіз қалтаңыздан ақша шығарып, шетелге апарып жүресіз, саяхаттауға өзіңізбен бірге алып жүресіз да. Бұл енеге деген махаббат, құрмет па, әлде күйеуіңізге бір жағудың әдіс тәсілі ме? Бұны қалай айтсам екен? Мен негізі өзім отбасында ерке қыз болып өстім, әжемнің қызы болып өстім. Отбасылық үйдің ішіндегі жұмысқа онша жоқ болдым. Шыны керек, мойындау керек қой. Даже магазинде жұмыс істеп жүргенде менің шайыма дейін, тамағыма дейін қыздар әкеп беріп, киімімді дайындап, солай тіке жүріп, тіке тұрған уақытымда мен тұрмысқа шықтым 24 жасымда. Сол кезде мені енем қабылдады. Мынаны істей алады екесін, мынаны істей алмайды екесін деп ешқашан бетіме басып айтқан емес. Аллаға шүкір. Енді ақырындап үйретті соның барлығын. Соның бір адамның айтады ғой, жақсылығына бір жақсылығың деген сияқты, сол кісінің бір өзім разылығын алу мақсатында. Ол менің жолдасымның анасы, енді солға дейінгі неше түрлі отбасы болған соң ыдыс-аяқ сылдырламай тұрмайды деп жатады, түсінбеушіліктер болады. Бір алғысым ретінде, бір өзім солай сыйлағым келді. Жолдасыма жағу мақсатында емес, өзім бір апарғым келді. Ол кісінің арманы болатын Европа. Сол апарып, разылығын алып,
батасын алып дегендей айтады ғой, үлкендердің батасын алып жүріңдер деген сияқты. Иә, өте бір керемет әрекет деп ойлаймын бар ғой. Екінің бірі енесін алып шетелде бірге саяхаттамайды. Сізден үйренеріміз көп екен. Өте бір жандай әдемі, қарап отырсаңыз жақсы көңіл күй сыйлайды. Енеңізге де және де туыстар арасында да үлгі. Келінім мені Еуропаға апарды. Керемет, күйеуіңіз де разы болады, сауап та жинайсыз. Бұл тамаша. Ал енді кәсіпке оралайық. Сіз 7 магазин аштыңыз, продуктовый, ол енді оңай емес. Мен де кезінде сол дүкен ашам ба деп ойлағам, азық-түлік дүкенін. Бірақ мен шын айтсам ашпай жатып уже шашыма қара бастады ғой. Оны әрбір заттың жағында үстіне 10-15 теңге ғана қоясың, 50 тиын ғана қоясың. Одан көп қойсаң көтермейді. Не көп қазір магазин көп, супермаркеттер көп, акула деп атайды оларды. Ал сен кішігірім магазин ашсаң, ол жүре ма, жүрмей ма, сатушының айлығы шыға ма, салық жағы төлеуің керек, оның расходтары шыға ма деп ойладым да мен. Тиыннан жандай ақша құрау оңай емес екен. Қаншама товар алып келесің, оның срогі өтіп кетуі мүмкін дегенде мысалға, ақ өнімдері дейміз, сүт, творог, айран, қымыз, қымыран, салаттар бар. Соның бәрі мен ойлана келе магазин ашудан бас тарттым. Әйтпесе мен негізі азық-түлік дүкен қатты ашқым келген, қой дедім ғой, жаңа басымды бәлеге ұрмай-ақ қояйын дедім. Сіз сол салада жүрсіз, қаншама дүкенді аштыңыз, жүргіздіңіз, қазір пассивті кіріс көздеріне айландырдыңыз. Тиыннан енді қалай айтсам екен, ақша құрадыңыз ғой. Қалай басталды, неден өттіңіз, минусқа кіріп кеткен жоқсыз ба? Енді бизнес болған соң минусқа кіру арасында болады. Азық-түлік магазинін таңдаған бірден бір себебім, мен студент кезінде қосымша жұмыс ретінде азық-түлік магазинде істеген болатынмын. Қанша еді жалақыңыз ол кезде? Ол кезде кәдімгі мемлекеттік жұмыста істейтіндерде қаншама көп еді. Сіз маған бір әңгімеңізді айтып едіңіз, күніне 5 теңге табатын едім. Оның жанында қуанып, мәз болып, әпкем қолына салатын едім деп. 500 теңгенің сол кездегі бір қадірі болды ма сіз үшін? Иә, себебі ол кезде 500 теңгенің құны болды. Мен басында келгенде Тастақта сатушы болып істедім. Студент болуға арман қуып осы Алматыға келгенде, енді оқу сентябрьге дейін жұмыс істеу керек болды да, сестрам мені сол Тастақ магазиніне таныс арқылы сатушы қылып орналастырған болатын. Соны кешке қарай қағаз ақша береді ғой, 500 теңге. Соны былай екі саусағым арасына қыстырып аламын, неге екенін. Енді қуаныш па, енді ол табысым несі ма? 5 миллион ұстаған. Осылай келемін да, еще бір тиынын жаратпаймын, сестрамның қолына ұстатам, себебі сестрамның қасында тұрып оқыдым да мен. Енді бұл жерде айта кететін жайт, ол кісі квартираға төледі, біз квартирада тұрдық қой, пәтер жалдап тұрдық. Ол кісі менің киімімді, ол кісі менің тамағымды неткен соң, менің как рахмет ретінде, біздің тәрбиеміз де солай болса керек, сол кісіге сеніп тапсыру ақшаны. Себебі как ата-анамның орнына ата-ана болды ғой, сол жалпы. Ал магазинді жақсы күніне 500 теңгеден алдыңыз, қандай қиындықтар болды? Өзіңіз аштыңыз, алғашқыда сатушы болдыңыз, ал өзіңіз ашқан кезде ол үлкен жауапкершілік. Басында айта кететін жайт, мен продавец болып істеп жүрдім, бірақ түсіндім, что маған бір нәрсе ашу керек. Ол адамға ой салады ғой енді Аллах. Мен кассаны тапсырған кезінде болады, бізде 2 апай болатын, хозяйка, үлкен апайлар шығып келеді да, сон пересменка болады. Ол кезде қазіргідей автоматизация деген нәрсе жоқ, кәдімгі қағазбен, компьютермен, калькулятормен санайсың да. Соны калькулятормен санап неткен кезінде ол кісілердің ошибкасын тауып ала бергем ғой мен. И сол кезде Айман деген апайымыз болатын, сол кісі айтады, ты уже готова, уже өзің бір бизнес жүргізуге, ты уже готова деген сөз маған мотивация болды десем болады. Содан уже запроста жүрген кезімде бір апай, біздің покупателіміз келіп айтады, өзінің магазинін жүргізе алмай жатқаны туралы, арендаға беретін туралы. Бұл да бір мүмкіндік шығар деп ойладым да, мүмкіндікті жіберместен сразу сөйлесіп, сол енді ана магазинде арендаторлар бір 5-6 ауысқан шығар, арендаторлар тұрмайтын, сондай өліп қалған магазин деп айтып жатады ғой, сондай магазин болатын, бірақ ақтап, сырлап, товарын срок өткендеріне дейін қабылдап алып,
нөлден бастадым десем болады. Магазиннің бір жақсы жері мертвый сезон деген нәрсе болмайды магазинде. Мысал үшін киім, ақша болмаса киімді шыдай тұру мүмкін, да? Аяқ киіміңді да кие тұру мүмкін, бірақ мына не дейді, тамаққа тыным жоқ дейді ғой, қонақ келсе де жүгіріп келіп қалады. Сол сияқты и мен өзімнің покупательдерге деген подходым правильно болғандықтан ба, менде вообще минусқа кеткен жоқпын, альхамдулилля. Басында 2012-нің аяғында бастадым, уже 2013-те мен чисто жақсы оборотқа шықтым. Бір затқа минимум қанша теңге қосасыздар және максимум қанша теңге қосасыздар? Жалпы қалай пайда көруге болады магазиннен? Магазиннен жалпы жақсы пайда көруге болады. Себебі өте көп затты и 20% деген нәрсе бар. Негізгі магазиндердің барлығы 20% қояды. Әр затқа, бір товарға, нан мен молоко, тез бұзылатын заттарға 10%-тен қоятымыз. Себебі олардың срогына байланысты, тез өтуіне. Мысал үшін, сүт алуға келеді да сізден, басқа нәрсе алып кетеді. Мына жердің сүт арзан екен, ол тез өткені жақсы. Айтады ғой, тезірақ өтетін зат. И тез бұзылып кетпес үшін тез сатасын, оның орнына қасындағы басқа заттарыңды сатып аласың деген подход қой. Бір күнде таза табыс қанша магазиннен? Ол жерде товар оборотқа байланысты. Негізінде қазіргі таңда енді айтушы едім 100 000 теңге. Бір күнде таза табыс, шығындардың бәрін алып тастағанда. Яғни товар көп болса, пайда да сонша мол ғой. Гүлнара ханым, менің өзімнің таныстарым бар да, азық-түлік дүкен ашуға қорқады. Бір көшеде 3 азық-түлік дүкені бар, 4-шісі болып мен ашсам, маған клиент келмей қалады, мен клиентті үйретуім керек, қасымда оптовый магазин бар деп, осындай қорқып жүрген, бастағысы келеді, қалайды, бірақ батылы бармай жүрген кәсіпкерлерге не айтар едіңіз? Кәсіпкерлерге айтушы едім конкуренциядан қорықпауға. Себебі конкурент бар ма, значит, ол товарға, ол бизнеске деген сұраныс бар деген сөз. Наоборот, конкурентоспособный дейді ғой, конкурентоспособный болу керек. Себебі ол жерде сіз қай жақтан олардан ұтымды, қандай ұсыныс бере аласыз клиенттерге, чтобы сіздің магазиніңізге келуге. Қазіргі таңда ауқымды мәселелер деп айтсақ болады. Обслуживание магазинде өте нашар, көбейте тұрады. Алсаң ал, алмасаң кет деген сияқты. Сотка шықлап тұрады ғой сатушылар. Шаршап қалған нелер деп айтады, продавецтер, сатушылар деп айтады. Ең біріншіден менің осы магазиндегі басты подходым покупательдің көңілін табу және де күліп тұру. Сенің ол проблемаң оларға қызық емес. Тем более олар саған ақшасын беруге келе жатыр да. Ал саған ол не үшін ақшасын беру керек? Если сен былай міндетсініп тұрсаң, айналайын, басқа жақта да магазин жетеді ғой деген сияқты әңгіме ғой. Сол үшін конкуренциядан қорықпау керек. И конкурентті жеңудің ең бірінші жолы ассортиментпен ұстай аласыздар адамды. Ассортимент аузын келіп А деп ашқанда тауып беретін болу керек. Себебі айтады, ана магазинде бәрібір ештеңке жоқ қой, бармай ақ қойшы, ана магазинге барайықшы деп айтады. Ассортимент ол жерде өте маңызды. И сосын эмоциональный покупка дейді ғой, көздің алдында товар толып тұрады ма, адамдар алғысы келіп кетеді. Өзіңізде байқаған шығарсыз, толып тұрса қызығып ала бересің. Сондай ассортимент ұстап отыру керек, және де кері байланыс, покупательдердің мәселесін шешу, оларға дұрыс жылы қарым-қатынас жасау деген сияқты маңызды осы мәселелер. Енді қараңыз, магазинде осы ашқан кезде оның көлемі маңызды ма? Кең болуы, немесе кішілеу болуы? Знаете, алдыңғы осыдан 5-6 жыл бұрын остановочный киоскалар болатын. Кішкентай квадрат метр. Оларды қазір алып тастады. Сол жерде, мысал үшін, ассортимент жоқ дегеннің өзінде біреулер үлгеретін хозяйственный товарды тығып. Негізінде көлемі маңызды, бірақ ол сіздің миыңыздағы көлемнен асып кетпеу керек та. Сіз оны толтыра алатындай болуыңыз керек. Мына жерінде хозяйка тұрады, мысал үшін, мына жерінде канцелярский товар тұрады деген сияқты. Мысал үшін, қазіргі орташа бизнеспен айналысып жүрген, басында бастағанда үлкен магазинді алып, оборотқа айналдырамай минусқа кетіп жатқандар бар. Соларға айтар едім, хотя бы там 70 квадрат метрден бастап, солай бастауға.
кемі 70 квадрат Иә. метр болу керек деп ойлайсыз, иә? өзімнің стандартыма сай келіп айтып жатырмын. Кейбір осы магазин ашып жүрген адамдардан мына бір пікірді естіп қалдым да. Қазір магазин ашу оңай дейді, тек полка қойып қоясың дейді, товарды жаңағыдай өздері әкеп береді дейді. Осы пікірге қалай қарайсыз? Доставщиктер, фирмалар дейді. Иә, өздері әкеп береді, сен полкаңды қойсаң болды дейді. Иә, ол рас, ода тұрған ештеңке жоқ. Себебі қазіргі таңда логистика, мына товарды тасу өте жақсы дамыған. Мысал үшін біз қай кезде оптовкаға барамыз, алдында мен басында ашқанда аптасына 2 рет барып сөйтетін едік, ал қазіргі таңда тек самый необходимыйлар үшін барасың, басқа уақытта фирманы өзі әкеп береді. Даже сен можешь звондауға олардың өзі әкеп береді, оптовкалардың өзі. Тағы мынандай пікірлер бар, болашақта базар болмайды, магазин болмайды. Қазір енді бірте-бірте онлайнға көшіп жатыр ғой. Техника, алтын, киім болашақта онлайн болады дейді. Яғни магазиннің болашағы жоқ, уақытша бір кәсіп ретінде қарастырып жатқандар да бар. Сіздің пікіріңіз қандай? Ол енді қалай айтсам екен сізге, анау кәдімгі технология дамып жатқанда бір белгілі бір нәрселердің, мысал үшін баяғыда бір таулинг деген болатын, естігенсіз бе? Оплатаны қабылдайтын. Именно вот это телефонға салатын и карточкалар болатын, актив, билайн деген, ол заманның ағымына сай өзгеріп отыратын дүние. Қазір мысал үшін актив деген карточкаларды ешкім сатып алмайды, приложениемен төлем жасайды. Сол сияқты деген ой айтып жатқан шығар, может быть, да. Азық-түлік дүкені жалпы алдағы бір 10 жылдықта әлі актуальны болады деп ойлаймын, бірақ онлайнға көшкені де бір жағынан дұрыс деп ойлаймын. Себебі дамыған мемлекеттердің өздерінде үйінде отырып заказ береді ғой. Ал мен соны хочу системаға енгізуге, доставка үйлеріне жасап беруге алдағы уақытта сондай жоспарым бар. Гүлнара ханым, жалпы қазір енді не көп, психологтар көп, ер азамат психологтар шығып жатыр. Әйел жұмыс істеуге міндетті емес, әйелдің табысы ол өзінің табысы дейді ер азамат психологтар. Енді әйел психологтар бар. Олар айтады, міндетті түрде әйелдің өзінің табысы болу керек, әйел ақша жағынан еркекке мұқтаж болмау керек деген әйгілі психологтар бар, иә? Қазіргі уақытта кімнің сөзі дұрыс, кімнің сөзі бұрыс білмей қалдық бар ғой. Біреу айтады, әйел нәзік болу керек дейді, біреу айтады, әйел деген жаңағыдай 10 бизнесті де басқара алады, өзіңе шектеу қойма, дамы, сен тұлғасың деп, бірінші кезекте сен адамсың деп сөйтіп айтады да. Қазір шынымды айтсам, мен өзімнің басым қатып қалды, әр жанды курстарға барам, өзімді дамытып жүрген жанмын ғой. Соны енді қазір уақытта әйел не істеу керек, табыс табу керек па, әлде нәзікпін деп үйде отыру керек па, көп табыс табуға мүмкін өзіне бір мақсат қоймау керек па? Бұл тұрғыдан өте орынды сұрақ, қазіргі таңдағы актуальный мәселе деп айтса болады. Жалпы әйел адамның біз сондай пікірлерді естігенде, бізде тек қана шариғат деген нәрсе бар. Шариғаттың елегіне салу арқылы ғана шешім қабылдаймыз. Себебі мұсылман болғандықтан енді неше түрлі психологтар бар, психолог емес адамдар да бар, типа психологтар. Сол үшін біз шариғатқа салып, мен өзім шариғатқа салып, соны електен өткіземін. Біреуді тыңдаған кезде де, бір коучты, психологты тыңдаған кезде де қаншалықты айтып жатыр деген сияқты. Негізінде мұсылмандардың әйел адамға жұмыс жасауға тыйым салмаған. Тыйым салынбаған. Тыйым салмаған жұмыс жасауына, бірақ бізде ер адамның рұқсатымен өзінің сүйіктісімен айналысуға болады. Себебі әйел адамның жан дүниесі нәзік қой. Психологтардың да айтуынша кәдімгідей ер мінез болып кетпеу керек та әйел адам. Жауапкершіліктің бәрін мойнына алып, өзінің сүйіктісімен айналысып, өз ақшасы өзінде жүргенге жалпы қолдаймын, жүргенге не жетсін деп ойлаймын. Себебі енді біз әйел адамбыз ғой, ата-анамызды ойлап тұрамыз, көмектескіміз келіп тұрады, мысал үшін, тұрмысқа шыққан соңда. Осы орайда бір мысал келіп еді ойыма, айта кетсем, бір ер мен әйел болыпты, екеуі өмір сүргенде айтыпты, бүгін депті есікті ешкімге ашпаймыз деп екеуі бір-біріне сөз беріпті. Сонымен екеуі ешкімге, бір достары кепті, глазоктан қараған, ашпаған. Екінші рет есік шырылдайды, қараса
әкесінің ата анасы келіпті. Қарапты да, ашпаймыз дедік қой. Аха, ашпаймыз. Үшінші рет есік шырылдайды, сонымен барып ашып қараса, глазокты қараса, қыздың ата анасы екен. Ашпаймыз дедік қой десе, әйел адамның настроениесі түсіп кетіпті да, ана жерде жылағысы кеп сөйтіп, әйелінің көңіліне қарап есікті ашқан екен ер адам. Сонымен жылдар өтеді, әлгі ер адам мен әйел адамның отбасында екі ұл дүниеге келеді. Сосын үшінші қыз дүниеге келеді. Содан ана қыз дүниеге келгенде ер адам сондай ұлан асыр той жасайды. Кәдімгі содан кейін барлығы сұрайды, сен мына екі ұл дүниеге келгенде сондай той жасамадың, қалай сен қыз дүниеге келгенде осындай той жасадың дегенде, тот, кто родился, который дверь мне откроет. Есікті ашатын адам туылды деп айтқан екен да. Бұл жерде айтыла кететін мәселе, әйел адам тұрмысқа шықса да ата анасын ойлап жүреді да. Жылағым келіп кетті осы кезде. Ата анасына көмектескісі келеді жалпы. Мен өзім мысалы үшін тұрмысқа шықпай тұрып, қолымнан келгеннің бәрін жасайсың ғой енді. Үйін салып бердік, неттік. Енді қазірде көмектесіп жүресің, бәрі ойлап жүресің отбасыңды, төркініңді. Ал сол кезде қазіргі таңда көп нәрсе, көп мәселелер ақшаға кеп тақалады. Мысалы үшін саяхатқа апаруың керек па? Пожалуйста, ақша төле. Элементарны қажылыққа жібересің ба? Ақша төле. Деген сияқты ғой. Ақша өзіңде болып тұрса, неге көмектеспеске, неге қолданбасқа деген сияқты. Гүлнар ханым, ұлдарыңыздың тәрбиесіне сіз қатты алаңдайсыз. Ұл бала жыламау керек деген пікірден аулақсыз. Ол бала жылау керек, эмоциясын көрсету керек, қатайып қалмау керек дегенді тіпті маған да жиі айтасыз да. Неге осы пікірге келдіңіз? Бізде сондай тәрбие болған, енді ол бір анау мынау деп енді біреуді бүйтіп көрсету емес қой. Көп ер адамдарға сен еркексің дейді, сен қыз емессің ғой, жылама дейді. Ол 3-те болсын, 13-те болсын, 33-те болсын. Содан ол ер адамның бойында мен іштеңкені айтпа, эмоциясын ішінде қалып қалады. Ал негізінде эмоцияны шығарып жіберу керек қой. Сол үшін жылағың келе ма, ұлыма айтам ғой мен. Ал баста деймін. Кішкентай ұлыма. Содан кейін жыламай қалады өзді. Но бірақ мен қарсымын ішінде тұншықтыруға. Көп адамдарда сол болашаққа бір шешім қабылдауда, біреумен ашып сөйлесе алмауы, сол сен еркексің ғой, ұят болады деген нәрсе басып тастайды көп ер адамдарды. Соған жалпы өзім қарсылығым бар. Сен еркексің, жылама деп мысалға аналар ұлдарын айтады. Ал әйелдер ер азаматтарына қазіргі уақытта не айтып жүр? Жаңа кәсіп ашу үшін, бір жетістікке жету үшін. Негізі ер адамдардың негізі өзі пословицада неде бар ғой, великая женщина тұрады, великий мужчинаның артында деген. Ол мен толық келісемін, себебі ер адамның қанат беріп, у тебя все получится деген сияқтыны айтып отырсам, мысалы үшін арыстаным менің деп айтқан адам мысық болуға ұялады деген сияқты әңгіме ғой жалпы. Барынша қолдау маңызды, бірақ ол енді 99.9% деген емес. Әр адамның өзінің психологиясына байланысты, бірақ көбінше әйел адамның қолдауы ер адамға кәдімгідей қанат береді десем болады. Себебі әйел адамды нәзік етіп жаратқан, ал ер адамды жаулап алу, негізі әйел адамның несібес ер адам арқылы беріледі. Ал ер адам негізі көшеге шықса ақшаны көбірек табады. Ал сол сен мысықсың деген адам көшеге шығып көп ақша табуы мүмкін ба? Мүмкін емес. Гүлнара ханым, сіз сұхбат басында маған мынаны айтып қалдыңыз, камера әлі қосылмаған еді. Қазіргі әйелдер күйеулеріне, егер де сен осы жұмысыңнан кетсең, тұрақты 300-400 мың айлығыңнан айырылсаң, мен сенен ажырасам дейді. Менің өзімнің өмірімде кәдімгідей естіген, өз құлағыммен өмірде болған жағдай естіген, ер адамы жақсы, енді стабильный жұмыс жасайды, жалданбалы жұмысшы, бастағысы келеді, балашыларының болашағына шығар, может, айлықтан айлыққа жетіп жүрген шығар, может быть, ер адам бастағысы келеді бір кәсіпті. Сол кезінде әйел айтады, егер де сен осы жұмыстан шықсаң,
мен сенімен ажырасамын дейді. Сонымен ол ер адам сол жұмысында өмірле жылдар бойы қазіргі таңда істеп келе жатқан жайы бар. Бір жағынан оның олай условия қоюы стабильностьтің жоғалуынан қорыққан шығар ол әйелдің. Может быть, білімсіздігінен шығар деп ойлаймын. Себебі білім алған адам, ер адамына сенген адам, ер адамның болашағына сенген адам, оның бір нәрсе істеймін десе тек қолдауы ғана маңызды деп ойлаймын жалпы. Яғни қазіргі уақытта әйелдер оқу керек, өз-өзін дамыту керек, күйеуін түсіну үшін, күйеуінің карьерасына қолдау көрсету үшін. Гүлнара ханым, уақыт бөліп келгеніңізге көп рахмет. Негізі уақыт деген сізбен судай ағып өтті ғой, зымырап. Алдағы уақытта енді табысыңыз еселене берсін. Тренинг өткізіп жүрсіз, психологиямен айналысып жүрсіз, шәкірт тәрбиелеп жүрсіз, кәсіпке жастарды, әйел кісілерді баулап жүрсіз. Өмірде тек қана жолыңыз болсын. Әмин, рахмет. Сізге де шығармашылық табыс тілеймін. Тек қана биіктен көріне беріңіз, жұмысыңыз тек алға баса берсін. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Біздің YouTube арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар.